Кинді кенттен тағы бір ақпар. Кентау қаласының бас сәулетшісі Еркін Жүсіп жергілікті билік өкілдеріне шаһарды абаттандыру бойынша атқарылатын жаңа жұмыс жоспарларымен таныстырып өтті. Яғни шаһарға жаңа аллеялар мен жаңа монументтер салынбақ. Жиынға қала әкімі бастаған топпен мәслихат хатшысы және халық қалаулылары қатысты. Аталмыш жиын бас сәулетші Еркін Жүсіп жасаған құрылыс жоспарымен таныстырып өтті. Яғни қаланың қақ ортасына ынтымақ алаңына монумент тұрғызбақ. Жандағы үйлерді модернизация бойынша жөндеу жұмыстарын жүргізу. Жаңа аллеялар орнату. Яғни үлкені жастардың демалатын орнын жасау. Демек ақша бөлінсе қалада біршама жаңа өзгерістер жасалмақ. Бұл енді мына Кентау қаласының жаңағы абаттандыру көркейту жұмыстары. Бұл енді облыс әкімінің өзінің тапсырмасы болған. Сондықтан да қоғамдық тыңдауды осы жердегі барлық депутаттар, үлкен кісілер, жанашыр азаматтардың барлығын шақырып, алдарына салдық. Енді көп жерлерде бір-екі бұлардың, бұл кісілердің жаңағы айтқан нәрселері біз өзіміз немізге жазып алып, бұны түсу мақсатында тыңдап, оны корректировка жасаймыз. А бірақ жалпы біздің жобаларымыздың барлығын қызу қолдады деп айтуға болады. Бас сәулетшінің айтуынша Кентау қаласы көріктенеді, бірақ осы жоспарға қарсылық танытқандар да болды. Мәселен, қаладағы ойдым-ойдым көшелер, тәуелсіздің 20 жылдығына арналып салынған монументтің аяқсыз қалғаны, тағызын тағы. Жаңа өзгерістер енгіземіз деп қанша ақша жұмсалмақ, сол ақшаға қаланың кемшіліктерін түзету керек деп жанталасты. Айтайын деген дүние мысалы, халықтың арасында мына монументпен действительно өте тұрдыңыздар. Бұны сіздерге айттық. Қазір бұған камера қойып, бәрін түгел жөндеп, соның бәрін түгел ретке келтіру керек еді. Халықтың наразылығы туғаннан кейін. Содан кейін соның басына керек болатын болса полицияны қойып қою керек еді. Бірақ ондай тірлік жасамадыңыздар сіздер. Халықтың наразылығының бәрі түгел осыдан туып отқан дүние. Пәленбай миллион қаржыны біз келіп сұранды, біз осындай деді, қолдадық депутаттар. Бірақ негізгі туынды дұрыс болғанмен сол туындыдан алатын әсерді дұрыс бермейатырмыз да халыққа. Солай емес пе? Ал енді мен негізінде мысалы мына туындыны да мысалы бір жоққа шығарып жаман дейін деп тұрған жоқпын. Бүгінгі күнге қарасаңыз жаңағы жол жүретін жолмен ар жақтағы бүгінгі композицияны ансамбльді тудырып тұратын сияқты. Жиынға жиналған жергілікті билік өкілдері өз ойларымен бөлісті. Қала әкімі бас сәулетшінің жоспарын қолдау көрсетті. Дегенмен ең басты шаһардағы кемшіліктерді реттеу. Модернизация бойынша тұрғын үйлерге жөндеу жұмыстарын жүргізу де оңай емес. Оған көптеген насихат жұмыстары қажет. Халық жанашырларының шырылдаған үндеуі де өте қонымды, бірақ қаланың көркін жаңарту ол да керекті жайт. Әрине, бұл істің бәрі алда әлі біраз талқыланады, дегенмен уақыт еншісінде көре жатармыз. Жан Әлімбаева, Ержан Бибітов, Тұран Түркістан.